Астана Инвест елордада 87 инвестициялық жобаны қолға алды. Оларды жүзеге асыру мақсатында 888 миллиард теңге тартылған. Бұл қаржының көп бөлігі Нұр-Сұлтан қаласында биыл қолданысқа тапсыру көзделген ірі жобалардың бірі Әбу-Даби Плаза кешенін салуға бағытталған. Ғимараттың шатырында Орталық Азия аймағында ең биік болатын 300 метрлік байқау алаңын жасау жоспарланған. Жалпы алып кешенінің құрылысына 590 миллиард теңге қарастырылған. Биыл жалпы есепте 8 жобаны іске қосу межеленіп отыр. Бұл электроавтобустар, орта білім беру нысандарымен нан тоқаш пісіретін зауыт. Город у нас молодой, быстро растущий, по темпам роста у нас город. Біздің қала жас болғанмен жылдан жылға дамып жатыр. Оны Әбу-Даби қаласының құрылыс қарқынымен салыстыруға болады. Халық саны күрт өсіп жатқан қалалардың үздік легіне жатады деуге болады. Сондықтан бірінші кезекте қайда инвестиция құю керек деген сұрақтар туындамайды. Әрине, ол тұрғын үй мен жалпы құрылыс саласы. Ендігі кезекте инвесторлардың қызығушылығын тудыратын бағыттардың қатарында көлік пен логистика бар. Бұл орайда да бірқатар жоба іске асырылуда. Интересным для инвесторов является транспорт и логистика. Довольно-таки хорошие проекты сейчас у нас реализовываются. Білім беру саласына да қыруар қаржы құйылып жатыр. Бүгінде бұл бағытта жалпы құны 100 миллиард теңгені құраған 44 жоба қолданысқа берілді. Бұл бекер емес, себебі келер жылы оқушылар саны 25%-ке артады деген болжам бар. Сондықтан мектептерде 38 мың және балабақшаларда 5,5 мыңға тарта жаңа орын құру жоспарланған. Осы орайда Сингапур, Малайзия, Біріккен Араб Әмірліктері мен Бахрейндік инвесторлар бірқатар жобаларды іске асыруға кірісіп кетті. Отдельные законодательные инициативы по отраслям, как вот по образованию, была внедрена по душе. Білім беру бағыты бойынша салаларға жіктелген заңдық бастамалар бар. Ол адам басына шаққандағы қаржыландыру. Бұл негізінде білім министрлігінің ұсынысын қолдаған ел үкіметінің шешімі. Ол бизнесмендерді білім саласына назар аударуға түрткі болды. Тек әлеуметтік қана емес, бизнес жоба ретінде де қарауға ынталандырды. Сондықтан бүгінде жобалардың 35-і білім саласына бағытталған. Порядка 35 проектов на сегодняшний день – это образовательное направление. Еліміздің бас шаһары инвесторлар үшін аса тартымды қалалардың бірі. Тек былтырдың өзінде елордаға 1 триллион теңгеден артық қаржы салынды. Барлық инвестицияның 81% шағын және орта бизнестің үлесінде. Мамандар әлі де әлеуеттің жеткілікті екенін айтады. Жыл сайын инвестиция көлемі ғана емес, жобалардың ауқымы мен тақырыптық аясы кеңейіп келеді.